Сондай-ақ Алматыда маусымдық аллергиясы асқынғандар саны күрт өсті. Науқастар көп жағдайда көзі, мұрны мен тамағы қабынатынына шағымдануда. Кем дегенде жылына бір рет дәрігерге қаралып, арнайы екпе жасататындар да өзін әлсіз сезінеді екен. Жағдай әсіресе шілде мен қазан айларының аралығында өрши түседі дейді дәрігерлер. Толығырақ әріптесі Мақтоты Жұмабек тарқатады. Ақ Нұраманның көктемде басталған аллергиясы қара күзде бірақ басылады екен. Ол осындай маусым нағыз сынаққа айналатынын айтады. Қала тұрғыны ауруы асқынып кетпес үшін жылына бір мәрте дәрігерге көрініп тұрады екен. Әйтпесе мұрыннан су ағу, көздің жас аурауы, түшкіру үдеп кетеді дейді. Көп түшкіре бастаймын, яғни мөлшерсіз болады, шамадан тыс көп болады, және де көзім қышып, көзім жас ауратып, және тамағым қышып бастайды. Ең бас симптомдары сол ғой. Өзім байқауым бойынша жалпы осы жазда көбінесе, яғни көктем келе салысымен уже байқаймын, қалай дамып жатқан, өршіп жататын. Ақ Нұр секілді шаһарда аллергияға шалдыққан тұрғындар көп. Тіпті бұл ауру жасталғамайды. Егде жастағы қариядан еңбектеген балаға дейін кездеседі. Мамандардың айтуынша, аллергия күннің, ауаның, шаң тозаңның, өсімдіктердің, тағамдардың, дәрі-дәрмектер мен түрлі бояғыш заттардың денеге кері әсерінен пайда болады. Бұл негізінен қоршаған ортаның ластануынан, адамның дұрыс өмір салтының ұстанбауынан, түрлі қоспалар мен бояғыштары бар ас пен тамақтанудан, қантты энергетикалық газдалған сусындарды пайдалану кесірінен болады. Сонымен қатар ұйқының бұзылуы, стресс, шамадан тыс жұмыс, өзін өзі емдеу де кері әсер ететіні рас. Бұл маусымдық аллергия көбінесе гүлдердің тозаңынан, шаң, дәрі-дәрмектер, тамақ өнімдерінен пайда болады. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының статистикасына сәйкес аллергия жыл сайын екі есеге өседі. Келушілер саны өткен жылмен салыстырғанда шамамен 1,5 есе көп. Медициналық орталыққа айына 100-ге жуық науқас келеді. Тамыз, қыркүйек айларында бір дәрігердің өзіне 200-300 науқас қаралады. Маусымдық індетке шалдықпас үшін мамандар кем дегенде жылына бір рет ақ халаттыларға қаралу керектігін айтады. Себебі аллергияның соңы созылмалы демікпеге ұласып кетуі мүмкін. Ақтоты Жұмабек, Вячеслав Тимофеев, КТК, Алматы.